Егер сіз тамақсыз, сусыз немесе ойын сауықсыз кішкентай қорапта оянсаңыз, оған шыдай аласыз деп ойлайсыз ба? Бүгінгі фильмнің қысқаша мазмұнында әйел тек сырттағы адамдардың мейіріміне сүйеніп, 7 жыл бойы өмір сүруге сотталған. Ол 7 жыл бойы еркін адамдардың барлық артықшылықтарынсыз өмір сүре алады ма? Фильм 2053 жылы Австралияда өтеді. Соғыс салдары континентте қылмыстың көсуіне әкелді. Түрмелердің ауыртпашылығын жеңілдету үшін үкімет сотталғандар жазасын жалғыз камерада өтейтін бокс жүйесіне енгізеді. Азық-түлікке тек су ғана заңға бағытталған азаматтардың рұқсатымен ғана жеткізіледі. Дегенмен, кез келген уақытта қылмыскер оқшаулауды бас бостандығынан айыру кезінде өлім жазасына кесу үшін еріктіні шақыру арқылы тоқтата алады. Оның бірі бөлмеде қамалып, шет тілінде сөйлеп жарақат алған әйел. Бөлменің ішінде ол кішкентай пышақ тауып, шашын алып, кенеттен өз мойнын кесіп тастайды. Соның салдарынан қан ағады. Тағы бір көріністе теңіз бен жартасты аралда көк киім киген қыз бен жас баланы көреміз. Бала допты жоғарыдан лақтырып, оны төмен түсіреді. Арғы жағында бір қыз оянып, аяғы мен қолына арқан байланғанын көреді. Ол 371-113 тұтқынында бөлмедегі кішкентай экранға қарап отырып, ол мені шығарыңыз деп қайта-қайта айтады. Экран кенеттен басқа әйелді көрсетеді. Оған қазылар арқасы оның кінәсін дәлелдеп, оны шартты түрде босатусыз 7 жылға оңалту жазасына кескенін хабарлайды. Оның тамағы мен суы опасыздық жасаған азаматтардың қалауы бойынша беріледі. Сондай-ақ экранда оңалту аяқталғаннан кейін оның бұрынғы өміріне оралуы мүмкін екендігі айтылған. Ол өзінің кінәсіздігін айтып, айқайлап жылайды. Келесі күні таңертең ол оянып, бірдеңені сұрау үшін тамақ контейнерін терезенің сыртына бұлайды. Ол құтылудың жолын табамын деп айналаны зерттеді, бірақ әр түрткенде тоқ соқты. Азық түлік пен су әлі де жоқ. Күндер өтіп, оның өмірі қайта-қайта осылай қайталана берді. Бір күні 135-58 тұтқын 371-113 тұтқынмен амандасып, оның әлі тірі ме деп сұрайды. Ол орнынан тұрып, қабырғаны тексерді, бірақ 371-113 тұтқыны сияқты ол тек оған тек тоқ соқты. Кенеттен сирена жарқылдап, үшкір металл төмен түсіп, 135-58 тұтқынның денесін тесіп, оны бағанға салғанша төмен және төмен түсіп кетті. 371-113 тұтқын ұйықтап жатқанда кенеттен жаңбыр жауып, ол ыдысы мен су ішуге пайдаланған. Ол қайтадан оянып, оның терезесінен бір әйелді көрді. Әйел жаңадан келген адам ба деп сұрап, жазасын өтеу мерзімін сұрайды. 371-113 тұтқыны алдағы 7 жыл жазасын өтейтінін айтты. Әйел саясаткер болуы керек деп болжап, суын ұсынған шағын тамақ түйіршіктерін берді. Ол оның тағдырын өздері шешетінін айтып, оның бірінші немесе соңғы тұтқын емес екенін айтты. Күндер өтіп, 371-113 тұтқын сандықтың ішінде қалып, есінен танып қалды. Үмітсіздік пен депрессияға ұшыраған ол еденнен арқанды алып, онымен тұншықтырмақ болды. Дем ала алмай көзінен жас ағып жатқанша оны қайта айтты. Алайда 371-113 тұтқыны онымен өте алмай, ақыры арқанды шешіп алып жылап жіберді. Бірнеше аптадан кейін 371-113 тұтқыны бейімделіп жазасын қабылдады. Ол өзін алаңдату үшін тамақ түйіршіктерін жауып тұрған қағазды ашып, оны оқуға тырысты. Өкінішке орай ондағы жазылған қытай әріптерін түсіне алмады. Бір күні 371-113 тұтқыны кішкентай терезенің сыртында оның қолына жеткенде ол ойыншық доп алады. Уақытты өткізу үшін ол доппен ойнайды. Сол күні кішкентай терезе жабылып, есеңгіреп қалмау үшін оған сыртқа қарауға рұқсат етілмеді. Осы уақыттарда ол допты пайдаланып қораптың ішінде ойнайды. Бірнеше аптадан кейін ұшқынсыз ұшақ 371-113 тұтқынның қорабын жылжытты. Уақыттың өтуіне байланысты ол жараланып, ақыл ойының біртіндеп жоғалып бара жатқанын байқады. Осы уақытта тағы бір адам 180-102 жұтқында бірдеңе ішіп отырғанын көреді. Ол 5 жылға бас бостандығынан айырылды және оның жартысын жәшік ішінде өте үлгерді. 2,5 жыл ішінде ол бұрынғы әрекеттерінің салдарына байланысты ол жерде болуды ақтауға болатынын мойындайды. Таңертең бір әйел 371-113 тұтқынының жәшігіне жақында не істеп жатқанын сұрайды. Ол тек сотталған нәрсені істеп жатырмын деп жауап берді. Әйел сұрауды жалғастыруды және 371-113 тұтқында бұл оңалту екенін түсіндірді. Әйел өзін бақытты сезінгенін айтып, тұтқынған оның жағдайын түсінбейтінін білдіруге итермеледі. Әйел әңгімеге араласып, сәлден соң кішкентай терезеге жақындады. Ұзақ айлар бойы қамқорлықсыз және әлеуметтенусіз өткен әйел оның қолынан ұстап, Шекспир кітабындағы жолдарды оқыды. Содан кейін ол кітапты 371-113 тұтқынға ұсынды, бірақ ол ережелерге қайшы келгендіктен бас тартты.
Кетер алдында әйел мен оған азық түлік түйіршіктері салынған сөмкені бері қайтуға уәде беріп қоштасты. Әйел кеткеннен кейін 3-7-1-1-3 тұтқыны кездесуден жігерленіп өзін ұстай бастады. Осылайша оның сүйіспеншілікке шөлдеген Катенкасымен қарым-қатынасы жазылған. Кейінірек ол тамақ ішіп жатқанда 3-7-1-1-3 тұтқын өзіне таңшылық жасап жатқан камераны байқайды. Тұтқын азық-түлік түйіршіктері пакетінен миниатюрлалық кітапты тауып алады. Ол бақылаушыдан жасырынып тұрған Ромео және Джульеттаның көшірмесі. Кейінірек әйел гигиеналық тазалық үшін суды үнемдейді. Өзін өзі тазартады және жараларды іріңдеп кетпес үшін емдейді. Таңертең ашылған терезе арқылы ыдыстағы пайдаланған суды төгеді. Тағы да ұшқынсыз ұшақ текшені теңіз жағасына апарады. Онда азаматтық қыз неліктен сол жерге келгенін сұрайды. Тікелей жауаптың орнына 3-7-1-1-3 тұтқыны азаматтардың тұтқындар арасында кімді тамақтандыру керектігін қала шешетінін сұрайды. Қыз жәшіктер арасында серуендеп, олармен сөйлесіп бөлісетінін, бірақ ауа райы жақсы болған кезде ғана мойындайды. Тұтқын оның әңгімелесушісі оның сіңлісін еске түсіретінін айтады. Қамал жалғасуда және қылмыскер үшін жалғыз жұбаныш ол камерадан жасырынып, үнемі оқитын Шекспир шығармаларының шағын көлемін сыйға тарту. Көп ұзамай оны қайтадан басқа жерге апарады. Сол жерде алма жеп тұрған азамат оған жақындайды. Ер адам тамақ сұрағанды елемей, оны мазақ еткен сияқты. Оның айтуынша, барлық тұтқындар өлім жазасына кесілуі керек. Дегенмен ол тыйым салынғанына қарамастан, интимді қызмет көрсету үшін алма ұсынуға дайын. Оның жақсы пікіріне қарсы 3-7-1-1-3 келіседі. Сондықтан оның астын алып тастап, оған жолын береді. Мәміле жасалған сәтте жауынгерлік ұшқыншыс ұшақ оларды байқап ұшып кетеді. Ол еш ойланбастан заң бұзушыға оқ жаудырып, заңның күшін өлтіреді. 3-7-1-1-3 тұтқын аяғы жарақаттанған, бірақ ауырғанына қарамастан қайтыс болған азаматшадан адал жолмен тапқан алманы алу үшін қолын терезе арқылы созған. Өкінішке орай, жемістер шамадан тыс құрттармен толтырылған және ол жиіркенішті сезеді. Түнде сирена дауыстап, бақылаушының дауысы әйелге саудаға тыйым салуды бұзғаны туралы ескертеді. Оны 7 күндік ұйқысыздық жазасыз күтіп тұр. Бұл оның бірінші және соңғы ескертуі болып табылады. Басқа слип болған жағдайда орындау күтеді. Одан кейінгі күндер сиренаның тітіркендіргіш дыбысымен және жыпылықтайтын шамдармен тозақтай түсіп өтеді. Тұтқын жоспарлы түрде басын қабырғаға ұрып, ұйқысының қанбағанын көңіл көтерудің қандай да бір түрін табады. Галлюцинация азаматтар оның әділетсіз үкімін түсініп, оны босатқанда басталады. Алайда өз еркінінің орнына өзінің айналадағы көрінісі болып табылатын көрші үйдегі батыл киінген ханымды елестетеді. Көп ұзамай оның шаршаған миы барлық сыртқы тітіркендіштерге қарамастан жабылған кезде жазалау шарасы аяқталады. Тұтқын терезеден құлпырған аспанға қарайды. Онда азаматтар жаңа жылды тойлайды. Осы бірегей оқиғаның құрметіне саяси сотталғандарды қоспағанда оқшауланған жәшіктерге қамалдағанға рақымшылық жасайды. Дегенмен 3-7-1-1-3 тұтқын берілген тағамды шайнауға әрекеттеніп жазасын өтеуде. Ол сынған тісті тауып қытырлақ естиді. Кейін оның назары сырттағы егде әйелге аударылады. Металын ұстара жүзімен жүйелі түрде қағады. Кемпір осындай мекемеде 15 жыл қызмет еткенін айтады. Және тәжірибе осы күшті, бірақ жағымсыз адамға айналдырды. Ол тұтқынға ескі топ басқан пышақты лақтырып жібереді. Оны бірден білегіне тағып көреді. Тағы да 3-7-1-1-3 өзін текшенің ішіндегі орманда табады. Оны Шекспир энтузиастары тауып алады. Ол оны басқа жанкүйер санап, әйелге қуаныш әкеледі. Олар қоштаспас бұрын су мен тырнақшалармен алмасады. Біраз уақыттан кейін тұтқынның асқазанының ісінуіне байланысты оның жүкті болуына алма алмасу себеп болған белгілі болады. Толқында жақындап келе жатқан дауылдың салдарынан жағаға соғылып жатқанда тұтқындарды құтқарғысы келетін азамат түнде текшеге жақындайды. Алайда кедергіні анықтаған бақылаушылар көз жойылмаса 3-7-1-1-3 дереу орындаймыз деп қорқытады. Жанашыр азамат кеткенде дабыл басылады. Алайда күндіз ер адам қыздың жүкті екенін байқап терезеге қарайды. Іс әрекеті есі дұрыс емес сияқты. Содан кейін ол мейірімділік түрі ретінде оны текшесін өртеп жіберуді ұсынады. Әйел бас тартады. Өзінің аянышты өмірін жалғастырады. Ол төбедегі болттардың бірін нашар бекіткенін байқап, оны тартып алады. Бір күні 3-7-1-1-3 тұтқын баласы дүниеге келеді. Бала туудың азабыдан шыдап, ақыры баласын босанады. Ұзақ уақыт өткеннен кейін ол баласын қолына ұстап отырып, бақытты сезінеді. Палатада артық адамдар бар екенін түсінген бақылаушылар дабыл қағып, газды босатады. Газ көзінің астында жаңа туған ана ұйықтап қалады. Ол есін жиғанда бала жоқ болып кетті. Ол баласын қайтару үшін жылап, айқайлап палатаны тінтуде. Бірақ әдеттегідей оның өтініші жауапсыз қалады. Бір сәтте текше толқындарға ашылады. Баяу су оны толтыра бастайды. Әйел су тасқынының алдын алу үшін саңылауды қолымен жауып тастауға тырысады.
Белгілі бір уақытта ол коменданттық сағат келіп, терезе жапқыштары жабылған кезде қолын сындырып терезеден қолын созады. Созады. 999 күн қалды. Оның аппетиті енді азырақ талап етілмейді. Және ол камераға анда-санда ағып кететін жаңбыр суын ұстаудан тартынбайды. Камера суланып, әйел суықтан қалтырап қалады. Ақырында бақылау жүйесі бұзылады. Және ол оның қатысуын қама шарттарын бұзу деп санап, кедергі ретінде қабылдайды. Сырттан келген құзырлы органдар араласу дереу жойылмаса, оның да жойылатынын ескертеді. Керісінше санақ басталады. Қыз камераға барып жатқанда кететін флешбек басталады. Оның текшесін тасымалда жатқан дрон найзағай соғып, жүкті дұрыс емес жерге түсіріп алған. Әрине қатені түзетуге ешкім әуре болған жоқ. Барлығы автоматтандырылған. Келесі көріністе азаматтар күндізгі жағалау сызығымен бейбіт серуенде жақын маңдағы суда түрме текшесін байқап, 3-7-1-1-3 тұнның толқынмен шайып жатқанын байқайды. Оны елемей, балалар кетіп қалады да фильм осымен аяқталады.